Бүгін біз превью жасауды үйретеміз. Бір өзі керекті Google'дан бір персонаж аласыңдар. Содан кейін бір приложение жібермейсіңдер. Бір пиццелла Бірде бір тыс просмотр. Пиццеллапқа кіріп, бір істейсіз. Пиццеллапқа кіріп, өздері мынаны open pip не жасайсыздар. Молодос. Осы видео маған жіберші. Достар, міне осы біздің міне өйстіп осындай видео шығады. Осының бір біз жазып шығамыз. Енді мен жазып шығайын. Тез стоспен емес. Қалай превью жасайды. Енді бүйтесіңдер. Мен бүйтіп жасаймын. Қалай превью жасайды. Қалай. Қалай превью. Превью. View. Превью. Бұл ойында, яғни жаттығуларды жасаймыз. Бір заттарды тасып, Превью. Сыйлы одан сыйланады. Және Басайын демейді ғой осылар. Еще жағаласып шулайды ғой еще бұл телевизормен. Ана залдың терезесін де жауып тастадыңдар ма, не? Телефон қойды. Ислам алады десең, мен сұрай беремін қайта қайта. Ұстамалы. Несіз? Нұрислам алды! Істейміз, бүйтеміз, бүйтіп істейміз, істейміз, расту дегенде басымызды превью жасайды. Өстіп превью. Саған не керек? Шикаят тыңдағың келе ме? Жарайды, Превью. айтып беремін. Сиқыршы үкі Маха туралы естіп пе едің? Бізде баяғыда. Теңіздегі аралды білесің бе? Ол Макүллер деп аталады. Өйткені ол арал емес. Ол алып. Маханың үкілері оның сезімдерін тартып алып, тасқа айналдырып тастаған. Ең қорқыныштысы, Маха алыптың апасы. Ол оның бірінші құрбаны болды. Және ол мұнымен тоқтамады. Сол күннен бастап сиқыршылар Хэллоуинде далаға шығуға қорқады. Өйткені Маханың үкілері оларды тауып алып, сезімдерін тартып ала алады. Ертең Хэллоуин. Маханың үкілері келіп, әкеміздің сезімдерін тартып алып, оны тасқа айналдырып тастай алады. Сол кезде сені ешкім жақсы көрмейтін болады. Ал Достар, істейміз. Істейміз да. Істейміз да, істейміз. Видео ғой. Істейміз да. Міне өйстіп өздеріне сохранить етіп аласыңыз. Имage дейміз да. Share дейміз. Болды. Баршы бір жер. Видео түсіріп. Уже. Міне болайын деп қалады қазір. Екіде елу Скачать екі минут. етілсін. Әлжан ағаларым келіп кетіп қалыпты ғой бір. А? Не дейсіз? Скачать етіп. Скачать етілді. Басын тақырға салып берейін ба? Ең жоқ. Іштіңдер ма? Жоқ. Енді пицца тоқта, мен Елу әлі мегабайттармен отырыңдаршы. Ар жағынан барып аласың. Әлі жұмысым бар. Анашым, сіз 2 гигабайт жіберіп тастадыңыз ба, не, бір жағына? Міне, әркімге 2 гигабайт жіберіп. Маған жібердіңіз ба? Қайда анаша? Достар, міне. Анаша, қайда? Міне жаптық. Ал мына Ойнап ашып болмады. Қайда? Неше түкір қайда? Міне. Ана ана. Міне, достар, енді бір фото ал, менде дайын тұр фото. Енді фотошопымызға кіремін. Астында орамал. Енді фотогалерея. Уф, қойшы be. Телеграмнан осындайлар бар. Нормально. Уй. Кетесің, жарып тас кетіп бірдеңесін. Міне, телеграм. Жарылмаған деп тұр ғой, қазір насоспен үрлейміз ғой. Телеграм, міне. Жоқ деймін. Үрлеп көреміз қазір. Жарыламаған. Үрленбесін, үрленбесін көресің. Мә! Сен өзі маған қанша теңге қарыз екенін ұмытып қалған жоқсың. Телеграм бар. Қазір өзіме Пинтересттен, достар, міне, Пинтересттен іздесек, енді мен бір фотомызды аламыз да, соған байланысты Тоңқымада тиісіп ойнағаны. Үй отырма. Енді Маған ұрысса басқа анаға тәрбие үйретті сол. Міне. Біреуіміз атына тиіспейді деп айтып. Маған ұрысса. Мен де Жаңа шкафымды ашып тұрып алған ужас қой. Міне, Нені? достар, Менің колонкамда солай шкафымды ашып тұрып алған еще. Бүтін Аузын жаба тұр. Достар, міне, енді өзіміз бір пицца пиццалап пиццалабымыздан пиццалапқа кіріп, қалай біреу жасайды деген видеомызға кіреміз да, жасаймыз. Өйстіп кішкене кішірейтеміз, өйстіп кішірейтеміз, өйстіп. Иә, қалай біреу жасайды, өйстіп жасаймыз. Иә. Анашым, Қалай біреу- телефон оларға ақшасын шоколад, мороженое ға бере бере соған да. Сол. Шоколад жеп, мороженое. Анашым, бүгін мороженое алып жейікші. Солай фото фото. Ақшадан ақшаны жей беру. Анашым, телефон өзіңде. Жай болды іште, жай. Да, немесе ештеңе жоқ шығар. Огородта шіріп кеткен ғана не ана? Сатылады. Конечно, 5 күн суармады. А, 3 күн суармады. Кет жарған, е? Кеше ғана Не, кеше суға берсін, бір сағат уақытым болды ғой. Бір күн суармадық, болмай ма, не? Болмайды. Болады. Достар, енді осындай бір не бар. Кешкі өзің суғарасың, мен суғармаймын. Суғарасы біз алдымыз. Ашым айтыңыз. Достар, міне, енді Жүрек бүйтіп дейді. суардық қой біз. Отыра берші, үйге жата берші. Адамның мыңнан. Тексеріп жүремін мен. Тексермей ақ қойшы. «Аа!» деп айғайлап. Болды я. Ұрысудан басқа ештеңе білмейсің, өйтуде Е, жап тышқан мен аузыңды. мысық болып. Әсетжан ағаны сағынып кеттің бе? Ой, ол мияулай береді. Мыналардан Әсет аға жақсы ғой. Я мара. Ұру өлтіре алады дейсіз. Болды я. Сөйлей бересің. Көтере сабайды ғой. Бір адам айтты. Тамаққа да шақса. Келіп отырады, я мара. Енді превьюмыз әшейміз. Я бүйтін айтпайсыз ба? Біз еттік не? Жаңа пациенткасын Не? Анасының алған айтыңызшы, телефонын жұлып алып қолынан. Сіздің телефоныңыз. Ана Подкастқа өшіріп тастаған ғой. Сен қалдырып тастадың ғой сен. Ой, не жағдай болады. Мен Жап аузыңды. Балалар бір жазып ойнаған жоқсың ба? Жоқ. Ана жақ, ана жақ. Өзіңнің мегабайтымен көп. Вообще ешкімді жүргізбей тұрмыз. Звонок қайта қайта сөйлесіп отырдым ғой. Жұмыртқа жейміз. А? Жұмыртқа жейміз, Аня. Жеңгеме. Үнемі бар ана көшеге бомж ұқсап. Қайсысы басқа жаңағы. Қайдағы жоқты айтпаңызшы. Жұмыртқа жегісі келмейді, шай ішесің. Мен жұмыртқа жемеймін. Шай ішетін. Жемейсің ба, Біржан? Жем, жем, жем. Болды, жемеймін. Кешіріңіздер, Мен достар. жеймін дедім. Жара, Міне, болды уже. Сен жемеймін дедің.